рахим. Ассалаумалейкум, құрметті көрермен. Ассалаумалейкум аға. Жүздеспегенімізге көп болды. Біріншіден ораза қабыл болсын. Амин. Сөз сізде аға. Рахмет ал. Армысыздар, тыңдарман қауым. Мына Рамазан айының бүгінгі енді 20-ші күні ғой. 20-сы бізде енді осы ертерек осы 6 ай бұрын хабар беріп, ел билікке де осындай әр ай сайын болатын рухани сынақтарды хабар берді, бірақ енді оны енді міндетті түрде болу міндетті емес қой, соған енді қам болсын деген Алланың бір үлкен бір әділдігі сол ғой. Сол сияқты енді мынау осы Рамазан айында үлкен мынау жақсылықтар нұр келеді деген хабар келген. Бүгін мінекей көріңіз, күндер өте ыстық болып тұр, алтын нұр. Оны менен осы біздерге осы бір жылдан бері хабар түсіп келе жатыр, қазақ еліне тоғыз шеңбер төселеді деген. Тоғыз шеңбер деген оның ішінде дейді үшеуі ерекше болады дейді. Ол үшеуі ерекше деген сөз мынау қазіргі жалпы иманын іздеп осыны аян көріп бұрынғы тегінде жалғанғысы келіп жүрген ізденіп жүрген көздерің сияқты ер азаматтар бар, әйелдеріміз бар, соларға енді сонымен енді осы алланың алдында алла өзіне жақындайтын пендесін сынайды ғой құлын. Осы сол мына үшеуі сонымен байланысты мына аяндар, уақилар түсе бастайды. Енді абай болу керек. Сол уақи бұл ескерту, бір жауа беріледі да, егер соны ұстап қалсаң ұстап қалдың, онда өзің тағдырыңды түзе білгересің. Ұстап қалмасаң оның арты енді қиянат болады. Сондықтан мына дін дегеннің өзі шәкәрім атамыз айтқан ғой, қиянат дейді мына дін. Дін қиянат. Неге қиянат дін? Неліктен қиянат болады? Діннің біз діңгегі өзі тектік ағашымыздың негізі болады. Сол тектік ағашымыздың негізі діннің діңгегінен тұрады. Сол діннің діңгегі біздің мына ата-бабаларымыздың кезіндегі осы өмір сүрген ғұламалардың жинаған иманынан тұрады. Көрдіңіз, діннің діңгегі, тектік ағашы діннің осы біздің тегімізде діңгек болып белгіленеді де, сол діңгегі тектік ағашымыздың иман болады. Сол енді иманның осы сол иманнан біз жаралдық, біз тектілігіміз сонан пайда болады. Осы әр адамның өзі қазір осы ел басқарушы, осы ел басымыздан бастап барлығы ол бекерден бекер мынандай дәрежеге қызметке жетіп жатқан жоқ, деп бекерден бекер осыншама істер атқарып жатқан жоқ. Адамның тағдыры тектілікке байланысты. Енді сол дін қалай қиянат болады? Сол иман шатақ дейді. Біз сол діңгекті, иманлықты, яғни малым жаным, жанымның садақасы, жаным арым садақасы деп өмір сүрген ғой. Біз енді қазіргі уақытта не нәрсенің де осы жанды сөз сөйлеу керек. Әрбір ісімізді біз бір немене белгілі бір нәрселермен жандандырып отыруымыз керек. Сол сияқты біздің тағдырымыздың өзі аманат. Адам айтып кеттік, жеті жақсылық, жеті жаманшылықтан тағдырымыз жазылады ғой. Сол жаманшылықтардан тазаруымыз керек, жақсылықтарымызды өсіруіміз керек, көбейтуіміз керек. Осыдан барып біз жеті сабақты бидай болып, әр сабағында жүз дәннен өнім бергендей дейді. Мінекей біз иманды өзіміз өндіруіміз керек. Бірақ сол шәкәрімді атам тағы иман шатақ дейді. Иман қалай шатақ болады? Өзі иман болады, ол шатақ болады. Себебі қазір біз болса бүкіл мына дін ғалымдары болсын, мені қайындай болсын, мына ақын жазушы болсын, мына осы білімді ізденіп жүрген осылардың бәрі айналып қалғанда тектен пайда болып отыр ғой. Сол тектегі иманды жұмсап біз осындай дәрежеге жеттік. Мінекей иманның арқасында 40-қа дейін бізде мына жақсы әке дейді, жаман балаға 40-қа дейін азық болады дейді. Асырайды. Оны неге деген сөз? 40-қа дейін дейді. 40 жасқа шейін. 40 жасқа дейін дейді. Мынау жақсы әке дейді, жаңағы жаман баланы 40-қа дейін азық болады дейді. Ол қана 40-тан кейін енді жауап бермейді, көрдің бе? Әкемен не, сонда ол не? Әкенің жинаған рухани қуаты ғой, иманы ғой. Сол енді жаман балаға сол 40-қа дейін соны азық болады соны. Қазір сол менен қазіргі біздің жастарымыздың бәрі кейіс керемет білгіш болады, жұртқа ақыл айтқыш болып кетті, осылардың бәрі қаяқтан алып отыр? Солардың бәрі кезінде әкеден алған имандары ғой. Бірақ осыны біз енді иманды шатаққа айналдырамыз, яғни иманды теріс нәрсеге жұмсаймыз. Сол иманды теріс нәрсеге жұмсағанымыз қазір қалай болса жаным, иманның енді несебе демей ме оны? Ау, несебе басқа ма? Жоқ, бұл енді иман деген неден тұрады? Иман бірінші жарыс ұяттан тұрады. Мына күн қалай шығады? Иман дегенді, иман қуат дегеніміз өмірдің нәрі ғой. Күнсіз адам тіршілік ете ме? Тіршіліктің нәрі иман деген. Сол біздің діннің діңгегі мінекей. Сол күн шыққан кезде әуел қызыл болып шығады, ұялып шығады, ұялып барып батады. Оның ішінде міне қазір сары нұрмен біз тіршілік етіп жатырмыз. Күн ақ емес, сары ғой. Осы сары нұрдың ішінде, егер де сары нұрдың ішінде тұрмасақ, мына ақ түстерді біз ажырата алмаймыз. Ақтың өзі сарының ішінде тұрады. Көрдің бе? Алланың бұл хикметі.
Осы сол сияқты енді сол біздің тектілігіміз, біздің бүкіл осы жатқан осы өнерпаздығымыз, таланттылығымыздың бәріне біз осы теріс нәрсеге жұмсаймыз. Яғни ата дәстүрден алшақтаймыз да, біз соны иманды шатаққа жұмсаймыз. Яғни иманды жоғалтуға жұмсаймыз. Қазіргі осы қалай осы солай өмір сүріп, осы біз партиямен ел түзейміз, анау не қылып жаңағы орыстан қашты, фамилияңды өзгертсең болды, атың қазақшылығың болды, сен текті болып кетесің деген осылардың бәріне иманды шатаққа айналдыр, иә, үлеске қызмет еттім. Енді ол тек жоғалғаннан кейін біз ұрпақтарымыз әрі қарай өсіп алмайды. Ертең екі шатадан кейін тоқтайды. Жоғалады біздің тегіміз. Тегімізді өзіміз сонда иман шатақ деген сөз. Дін қиянат деген сөз, біз енді дінімізді қазір дінгегін өзірін қиянатқа айналдырып алдық. Міне осындай сосын ақыл, шәкәрім атамыз айтқан ақыл арақ деген. Осыны меңгерген, осыны түсіндірген бірде бір теолог я дінші ғалымдар жоқ. ПХ-ды ғалымдардың көбейіп кетті қазір қарап отырсаң жастар. Бірақ ақыл, арақ неге ақыл болады? Неге ол? Себебі ақыл деген бізден Құранның ішкі білімнің үні. Білімнің үні. Құраннан барлық нәрсе Құраннан тарайды да, санменен соның ішіне кіргізіп қойған. Кейін осы бүкіл әлем соған келеді. Құранның саны бүкіл қазір біздің жаратылыстағы біздің осы өнер біліміміздің бәрін қамтып тұрды да. Яғни ақыл деген біздің сол ақыл діл біліміміз біздің. Енді ол ақыл қаяқта иманмен? Ақыл біздің діл біліміміз сақталады, мына әйелдеріміз сақталады. Әйелдеріміз азса халықтың ақылы азады. Мінекей. Еркектер керемет. Қыз балалар басып кетті. Мінекей осы азып кетті ме? Халықтың ақылы азды. Ал енді қазіргі үш тіл білімменен біз енді осыны көгеріп көктейміз, ақылды боламыз деп жатқанбыз. Біз ақылды болмаймыз, үш тілмен тек білімді боламыз. Білім деген қуат қой. Қуат дегеніміз айналамыз. Өнер білімде бір керемет боламыз, бірақ айналып келгенде ауру, суқау, тағдырдан ажырау, балдарымыздың бәрі мәңгіттене береді. Осында енді тапқан таянғандарымыздың бәрі осы дәрігерге, емделуге, басқа неге жұмсайтын халыққа айналып қазір болдық өзіміз. Көрдіңіз бе, қазір енді халықтан маған да көп хабарлар келіп жатыр. Бұның бәрі енді көп сауалдар тұрып жатыр, осындай аурудан қалай емделеміз деген сияқты. Мынандай жағдайда мына келіп жатыр қазір, балам дейді тіл шықпай қалған дейді, балаңның мінезі қисық дейді, әртүрлі істі мына ақылы ойланбай бірдеме істей салады дейді. Міне көрініп тұр ғой, енді ол баладан ертең қандай адам шығады? Қазір өсі кезде түзетуге болады ғой. Ал бұны сен қазір оны үш тілмен үйреткенмен ертең мектепке барады, үш тілмен үйретіп онан не шығады ол? Онан сайын мәңгіттенеді. Өзін қазіргі біздің балдардың өзі өзін өзін дұрыс алып жүре алмайтын болды. Ұрыншақ. Әр нәрсені ақылсыз ойланбай істейтін болды. Ыстық суықты білмейді. Қанын күйіп қалам дегенді білмейді. Мына жерде мен жарақат алам дегенді білмейді. Осы сол ақылдың азғаны өзін өзін жоғарғы этаждан тастап жіберіп жатыр да. Мінекі осының бәрі неге? Осы ақылдың иммунитеті жоғалғаннан. Енді осы ақылдың неден екен ойлайсыз? Ақыл деген негізгі себеп. Енді сол себеп мына арақ ақыл дейді. Арақ ақыл деп айтатын себебі біздің ішкен жеген тамағымыз, біздің барлық нәрселеріміз ол оны қышқылға айналады, уға, араққа айналады. Сол арақ біздің қан тамырларымызға тарайды. Сол қышқылымыздың, іш қышқылымыздың тазалығынан барып біздің ақылдығымыз пайда болады. Бірақ енді оймастық дейді. Оймастық деген біз ой дегенді қайдан аламыз? Біздің мына осы терідегі ой деген иіспен келеді. Ақыл жарықпен келеді. Ақыл нұр, ой иіспен келеді. Сонда біз қазір қалай осылай кейін ашық тесік жүреміз да, көшедегі сасық иістерді жинаймыз, соның бәрі бізге ой болады, уайым болады, қанымызға өтіп кетеді. Мінекі осы қалай жинаймыз? Теріден өте ме сонда? Теріден мінекі адамның орыстарда бар ғой, мынау по одежде встречает, по-моему, провожает дейді ғой. Яғни не, мынау ақылмен жаңағы киім, адамның бүкіл киім киісі, бүкіл несі осының бәрі ақыл қорғап тұрады. Яғни бізде ет пен терімізбенен өзіміздің өрістік жеті өрісіміз бар. Соның алтауы ақылдың қуатын болып шығады. Алтауы ақыл алтыда, ой жеті дейді. Жетінші өрісіміз ой қуаты болып тұрады. Сана болады. Сана бұл ойшылдықтың белгісі. Сонан кейін сегізінші өрісіміз бар, ол ар болып тұрады, ардың сауыты болып тұрады. Осылай біз жұмыртқа сияқты біз өзімізді қорғап тұратын өрісіміз болу керек. Сол өрісіміз жоғалған кезде енді біз енді кез келген тағамды жейміз қазір. Тағамдардың дайындалудың өзі химиялық нелер көп, әртүрлі. Жеген тағамдарымыздың бәрі уым. Осылардың бәрі енді біз асқазан қандай арақ дайындайды? Көрдіңіз ба? Біз аздыратын арақ дайындайды. Ақыл деген қанай болып тұрдың.
жарықтық не жасауға болады? Сондықтан біз енді мына ішіп жеп тағам болсы, тәрбие, бүкіл нәрсенің бәрі біз заманға қарай несі дұрыс, несі бұрыс екенін ажыратуымыз керек. Қазір енді білімнің өзі біз қайсы дұрыс, қайсы бұрыс, біз қай білім бізге пайдалы, қай білім зиян дегеннен біз осылардың бәрі ақылмен ажыратудан ажырап қалдық. Осыдан басып қазір қоғамдағы ауру, қоғамдағы бүкіл нәрсенің енді қызыл қуат қазір жоғалып кетті біздің әйелдерімізден. Яғни иман жоғалып кетті. Иман қуат деген не білдіреді? Қызыл деген ұят қуат адамның өзі қытығы, адамның мынау еттердің мысалы ет өліп кетті дейді ғой. Етке жан беріп тұрады. Өйткені қызыл қуат жоғалғаннан кейін адам ұят не екенін білмейді ғой. Еттен жан кетеді. Яғни ол ұят не екенін білмейді ғой. Ұятпен қытық болып қытығы жоқ. Қазір мысалы қанша тесіліп қарап, әр жер әуретшелерін ашып тұрады да, оған еркектер сұқтанып қарады, оның қытығы келмейді. Яғни ұят жоқ. Ұят жоқ болғаннан кейін ол бала кезден ұятты мына жерің болмайды, ашпа, көрсетпе, ұят деп өсірмегеннен кейін қазір онда мынау ет өліп кетті дейді ғой. Қазір көп ет өліп кеткен. Қызыл қуат деген не? Ол мына қызыл, қазір мына арайхан гүлі немен байланысты, ол иманның несі? Ол иіс, жұпар иіс. Қызыл қуат, жұпар иіс. Әйелдерде қазір жұпар иістігі жоқ, қазір керісінше сасық иіс шығады қазір. Ал енді бетінде қызыл нұр бар әйелдерді көрсең, қыздарымызды, онан жұпар иіс шығады, таза иіс шығады. Көрдің ол мына ол әр нәрсе иіс пен жарықтан тұрады. Енді сары нұр деген ол жарықтығы, ішкі дүниесінің жарығы. Ішкі дүниесінің бәрі қазір сары нәрсесі жоқ, иман жоқ. Сонан кейін ішкі дүниесінің бәрі қазір қараңғы, түнек қазір. Сосын ойлардың неше түрлі қара ойларды ойымдайды, неше түрлі жаңа барлығы дүниеменен ойланады. Осыдан кейін біз қазір осы халықты аздырды. Бұл жағдайға біз енді жаңа құраса осы ораза айында көктен қарыштан ұшақ құлап, мына өкпе аурулары пайда болады деген тұғын. Құлады ғой. Құлады ғой, бірақ бір адам өлді. Бір адам өлді. Көрдің бе осыны шамал қам қылды да, оның негізгі анау отыны бар ұшақ құлаған жоқ, оның бөлінген несі ғана қалды. Бұдан аман өттік. Бірақ осы мамыр айында ескертті әруақтардан, қазір сатқындық болады деді көрші мемлекеттен деді. Сол сатқындық болды, осыны біз 6 ай бұрын айтсақ та оны қам қылған жоқ. Әзербайжан бүкіл пенсияның несін жинап алды да сатып кетті ғой енді. Сатқындық міне қаншама қаражатты енді қайтарылмай отыр. Ол қалай қайтады, әлі белгісіз нәрсе. Көрдің бе осының бәрі енді оған елбасылар араласу керек, бір бірімен шайқасу керек. Бұл сатқындық осындай осындай қаншама осы күні бұрын бізге Құдай ескертіп жатыр қазақ халқына. Бірақ тыңдап жатқан ел басшы, дін басшылары жоқ. Бұл неден туған? Мына дін басшыларымызда қазір ешқайсында иман жоқ. Иманда шатаққа айналып кеткен. Иман шатақ қандай? Өйткені мына аруақ деген ол серіп, аруақ деген Алланың ғылымы ғой, қызыл қуат. Қызыл, мына қызыл, қызыл мен аруақ бейнеленеді. Алланың ғылымы, шындық ғылымы ғой енді. Қазір аруақ деп сөйлесең серік қосты деп. Енді сол кітап қой. Енді аруақ деген біздің Құранымыз. Құран деген қайда енді? Біз Құранды тек қана қазір арабшадан қаламыз, оқимыз, соған біліп аламыз. Құран деген қазір бүкіл жаратылыс. Біздің шөбімізде де Құран тұр. Біздің малымызда да Құран тұр. Біздің барлық қазір қандай тағамдарымызды жейміз, пайдаланамыз, осылардың бәрінде Құран тұр. Яғни Құранның өзі жеті үні бар. Міне сол жеті үні біз соны біздің ақын бұрынғы жыршыларымыз, ақындарымыз қарап отырсаң, сол Құранның жеті үні мына табиғаттың суреттегенде де, өмірді суреттегенде де, бір біріменен осындай бір ақыл айтқан кезде Абайында да, бүкіл шәкәрімде де Құранның жеті үні тұр да. Ол деген нәр бізге. Енді оның соның енді несі бар, ол мына сол үн деген қарап отырсаң, әрбір мысалы малда барлық нәрсесіне мысалы қой мә деп маңырайды, сиыр мө дейді. Өзінің ерекшеліктері бар. Әрқайсысы біреу шиқылдайды, жәндіктердің өзі, жыландар ысылдайды. Осылардың бәрі осы үні бар өзінің. Осы біз үн сол біздің тілі. Иә, ол біздің тіліміз, біздің сол азық тамағымыз ғой. Енді сол үнмен мысалы біз енді мысалы жыланның да үнін біз алуымыз керек. Бірақ жынның, жыланның үнін қазақта оны жәндіктермен не қылмай, оны алтын нәрсемен бар. Біз топырақтан біз қуат алуымыз керек. Біз өсімдіктерден қуат алуымыз керек. Мінеге жанымызға берілетін қуаттар ғой. Біз жәндіктерден қуат алуымыз керек жанымызға. Осылардың бәрі ақыл еді. Сосын хайуандардан қуат алуымыз керек. Құстардан қуат алуымыз керек. Сосын барып адамдардан қуат алуымыз керек. Міне адамдардан қандай қуат аламыз? Мысалы енді адамдардан бізге қазіргі бұрынғы қазіргі біздің ата бабаларымыз сияқты таза тамақпен өмір сүріп осындай ерекше бір қуатты біз бола алған жоқпыз. Біздің ата бабаларымыз ешқандай ауырмай сырқамай өткен.
Яғни біз ата бабаларымыздан сол таза аруақтардан жалғанатын болсақ, біз денсаулық аламыз. Денсаулықтың өзін біз енді біз өзіміз өндіре алмадық па енді? Біз ауырғанбыз, біздің тәніміз арыятсыз, қыздарымыз осындай шіріп атыр, осындай не болады. Енді бірақ осылардың бәрін енді соғалып мен Алла Тағала ол енді тағдырында жазып қойған енді өмір береді ғой. Міне қазір біз соман келді, сол алты негізден біз қуатқа жалғанымыз керек. Олар көрдіңіз бе? Егер де деген қыз бала жаңағы деген төбеден секіріп өліп кетсе, Алла солай жазды дейді. Осының бәрі неге? Ақылдың жоғалып кеткені. Ақылды енді сондықтан не дейді, мына ібіліс теріс ой салады да біз барымыз жабылып ібіліске қазір қызмет еткеміз. Өйткені мына бір діншілердің, осы біздің ғалымдардың, философтарымыздың бір жаңағы ақымақтығы былайша айтқанда, қазір біз халыққа, жастарға осыны түсіндіре алмай отырмыз. Себебі неге? Тура жолда да ілім ібіліс отырып аламын деген. Ібіліс деген кім? Ібіліс біз. Біз ібіліске айналып ақылымызбен өзімізді басқарып сосын барып өтеміз. Әйтпесе енді я болмаса көрдің бе? Белгілі бір сөзіңізді өлейін. Менде бір досым бар. Иә. Ол деген жаңа орыс бала 16 жасынан 19 жасқа шейін бірге оқығанбыз техникумда. Сонда общежитиеде бірге тұрғанбыз. Негізі орыс бала батырша осындай спортсмен батыр болады. Көзі деген сондай ашық. Ойлайтын кім болады екен деп болу жігіт. Өткені деген жай электрик бола алмайды ол. Ақылды бала. Өзі деген спортсмен. Сол деген қазір священник болып кеткен екен. 24 жылдан кейін мен тауып алды. Сол баламен енді менде ол ақылдасам, жаңа сөйлесем, дін туралы айтамын. Сонда ол енді христиан ғой. Священник жаңағы өзінің шіркеуінде тұрады. Сонда қызмет етеді. Сол бидеп айтады. Адам баласы дейді, Құдайдың алдына дейді. Енді Алла деген Құдайдың алдына періште болып келеді дейді. Өзінің күнәсін мойындап, жаңағы бәрін кешірім сұрап періште болып келеді дейді. Е шайтан болып келеді дейді, ұзаққа кетеді, е періште болып келіп жұмаққа барады дейді. Енді дұрыс, енді осы дұрыс, бұл енді айналып келгенде мына бізден гөрі мына осы христиан халықтары рухани өте білімді жоғары. Біз қазір ең білімді мына тарихатшылар ғой. Мына тарихатшылар өздерін айтып, біз рухани білімді жоғарымыз дейді. Бірақ олардың жазып енді құрбандарын мен оқып адым, жазып жатқандарының бәрі әшейін тек қана мына өткен мына нелерді олар ана Платонға түбіне дейін ғылым тұрды, білімдік тұрды, дәлелдеп кеткен. Олар бізден әлдеқайда. Біздің қазір тарихатшы сопыларымыздан мына христиандар рухани тұрғыда әлдеқайда биік. Бізде нені жоғалттық? Бізде осы ең мынау жан ғылымы дейді. Жан ғылымы тек қана осы кезінде арабтарда болмаған, бірақ пайғамбардың сүннетінде жан туралы не қылып келген, жанның тәрбиесін меңгердім. Пайғамбардың сүннетінің жанның тәрбиесі ғой. Тәрбиесі бар да, оның білімі жоқ. Пайғамбарымыз тәрбиесін көрсеткенде білімін айтпай кеткен. Көрдіңіз ба? Айтуға болмайды деген сөз. Айтуға болмайды. Білімді айту, өйткені білім болған кезде біз өз адамзат бұл кезде тіптен мына арабтар азғындайтын болса, бүкіл дін азғындайтын болса, солай болып тұр ғой қазір. Араб елдері азғындап жатыр, бірін бірін бүлікшіп жатыр, енді бүкіл әлемге оның әсері беріп жатыр. Соны айтып жатыр, мына дін құртып жатыр. Жоқ, керісінше бұны айналып келгенде неге өзін біз кереметпіз, өмір сүріп жатырмыз, әділетпіз, заң арқылы әділетті қылдық. Мына Канада, басқа біздің еліктеген 30 мемлекеттеріміздің бәрі жанын жоғалтып алып, олар осы қазір құздың несінде жоғалудың алдында тұр. Ал мынау араб халқы, біз надан деп атаған біз халқы, біздерде керісінше жан бар әлі. Бізде әлі жан бар. Біздер негізі мемлекет жүйесі не политикасына сондай боламыз деп жүрміз. Боламыз деп жүрміз. Боламыз деп жүрген себебіміз осы мына иман шатаққа айналған. Мысалы елбасымыздан бастап иман шатаққа айналып кеткен. Яғни өзімізде ой жоқ. Ой жоқ. Бізде біз Құраннан үн алу, біз оны бұрынғы мына жан ғылым дегенді қазір ешқайсы түсінбейді. Мен қанша уақыттан бері жазып жатырмын. Енді болмағаны қысқа нұсқа жазылып жатыр. Енді айналып келгенде бұл неге кеп тіреледі? Біздің Алла Тағала бізге бұның қазақ халқына нығметін берді. Осы жанды қалай тазарту керек, жанды қалай меңгеру керек, оны іс жүзінде мына ата жолында бізге көрсетті. Бұл арабтарда жоқ ау дейді. Ешқандай арабтарда ешқандай болмаған мына аруақтармен тікелей сөйлесіп біз ата жолында не қылды. Енді осыған ата жолына кімдер келді? Көбісі мына білімсіздер, осындай қыспаққа түскен, ауру сырқай, балдардың тілдері мүкіс болып қалған. Енді сол балдардың тілі, мен өз басым Қызылордада жүрдім, талай мына бала тумаған, 7 жыл, 8 жыл болған кемпірлер жетектеп келеді, айналайын сендер осындай әулие аралап жүр екенсіңдер, мына балам ажырасам дейді, мына балам мен әбден үйренісіп қалып алдым, өзім балам сияқты, енді осыны сендер апарыңдаршы, әулиені сұраңдаршы деп сол кемпірлер жүріп, кезінде мен 25 30-ға дейін кемпірлер таситын тұғым келіндермен бірге.
Осылай біз ана таразбен айналып жүрдік. Сол балдар қазір енді алды мына Қызылордада осы мектепке барып, ол алды бір 13-14-ке келді мінекей. 15-ке келді. Міне бір сол жерде бұл сол уақыттар замандар болған хикмет қалай әулиелерді аралайды, солай жүкті болды, солай көтерді. Көрдің бе? Қаншама біз отбасын аман сақтап қалдық. Міне себеп болды, себепші болдық. Құдай ғой енді оны сақтаған. Яғни жаңа бір сөзіңізде айттыңыз. Ата жолына көбінесе қыспаққа түскен білімсіздер келді. Олар құлықсыздар келді. Келіп өз надандығын көрсетті аздап. Енді көрдіңіз бе? Қасиеттің бір бөлігі қасиетті ұстанбасаң қасірет дейді. Өйткені қасірет қасиеттің тектен байланысты ғой. Сол негізінде бұрынғы тектегі бұл қасиеттер ата жолында ақ қосыңдарлар. Бірақ олардың да 7600 ашылды, ана тіптен эпилепсия дейді келінде алды, өзің жолдасының кез келгенін аштырып өтті, шындығында 7600 аққусын қар ашылған екен, олардың ішінде үлбалары көп болса, ол мыңға тола ма, толмай ма, сондай ғана, негізгі тек саған. Енді сол аққусын қар деп аталғандар, бұл біліммен, оның ішінде мен бір өзіммін. Мен енді іздене бастадым, бұл қалай деп, білім жоқ, оқуға құлықсыз жоқ, қасиет, қасіретке айналды. Яғни біз Құранның үніне жалған алмадық. Сөйтті сол бата кезінде шықты. Кез келген адам бата берді. Кез келген адам әр уақыттан үн алды. Ол керемет хикметтер болды. Барған зиратта барған адамдардың бәрі ең болса дүниесін жақсаратын еді. Осындай жағдай болды да, енді сөйте-сөйте алтта Құранның үні жоғалып кетті. Бұның бәрі жаңағыдай енді айнадан алатын болдық. Адам жаңа поптың айтып отқаны дұрыс. Адам өмірден Алланың алдында біз періште адам болып өтеміз. Не болмаса жын шайтанды өтеміз. Үшінші жол жоқ дейді. Үшінші жол жоқ. Сондықтан үшінші жол жын ғой, жыны шайтанды боламыз. Шайтандан болған жынға айналамыз. Үшінші жол деген енді тұзаққа барасыз ғой. Иә, біз үшінші жол жоқ. Шайтандан болған жынға айналамыз, я болмаса біз адам періштеге айналамыз. Басқа жол жоқ. Сондықтан қазіргі бәрімізде біз періште бола алған жоқпыз. Мысалы мен қаншама жыл осы ізденіп жатырмын, осы дәуіршілік дейді, осы сопылық дейді, барлығын осы меңгеруге тырысып жатырмын, бірақ мен әлі ол баяғы аталарымызды періштелік тазалыққа жете алған жоқпыз. Ол мүмкін емес әлі. Көрдіңіз бе? Өйткені біздің қоғамның өзі көшеге шықсаң өзі ондай деңгейге жете алмасаңыз қарапайым білімсіз адамдар қалай жетеді? Енді қараңыз енді сонда ғой, сонда Алланың бұл осындай заманға келіп Алланың бір әділеттілігі, әділеттің Алланың нығметі. Мен енді дұрыс енді мына білім жағын ізденіп жатырмын. Тарихат, мағрипат, ақиқат бәрін қосып бір жүйеменен қарапайымдауға тырысып жатырмын да. Яғни ешқандай да бөлек тарихатта жүр екен, мен мағрипатқа өткен екен, мен әуле болдым екен, мен мынандай болдым деп қарапайым осы жұртпен бірге өмір сүруге болады. Бірақ кәдімгі осы тазалық сақтап мінекей. Сондықтан енді осы үлгіні кейін кез келген біздің шопырымыз, кез келген қазақ малшымыз, кез келген мынау отырған ақын жазушымыз, кез келген бір саланы ала беріп, солардың бәрі осы өзінің сол қызметін істеп жүріп, мысалы елбасы жүріп, ел басқарып жүріп, сопылық дәрежеде өмір сүруге болады мінекей. Ақиқатты меңгеруге болады. Көрдің ба? Алла тағала қазір осы яғни иманды сақтап таза жүруге болады. Таза жүріп мына шекталып тастады. Бізде мына біз мен тарихатта жүрмін, сопым анау көтім, мен зікір осылардың бәрі мен дәуірші болып ерін, оның бәрін керек алып тастауға болады да. Яғни қарапайым адам болып адам болып қалу керек. Мінекей қазіргі біздің мақсатымыз да сол мына аққулардың өзін, осы аққу сұңқарларымызды, кәдімгі сұңқарымыз да бар. Сен қарапайым адам болып жүр, бірақ сен қасиетің қай уақытта? Міне өзінің арналы орда деген бар. Құранның алдында тұр. Қазір бәрі көріп, қазір қарапайым көшеде сұрасаң ештеме айта алмайды да өзі туралы. Мысалы мен өзім туралы ештеме білмеймін. Қайта маған біреу айтады да мынандайсың деп. Сондай мен бір адам бір сонда өскенсе үлкенде бала сияқты болу керек та. Ал егер де маған біреу қастық жасайтын болса, күні бұрын алдын аламын, 3-4 күн бұрын, бір ай бұрын ескертіп қояды. Алдында мындай. Кеше саған осы мен Ақтөбеде болғанда бір қыз бала хабарласты. Жұма намазына келе жатып сізді көріп қалған екен сыртынан. Бірақ осы телевизор арқылы көрген екен. Шоумен деген жаңа бала көтере алмай жүр едім. Ана көріп қалай хабарласуға болады деп сіздің телефонын бергенмін. Сол кісі хабарласты ма сізге? Мен біреулер хабарласып жатыр. Мен енді көп жағдайда мынандай қазір бізге арналып келсе тәжірибені өткізер. Қазір мен енді осы сіздердің мына бейне жазбаларыңыз арқылы тағы қалып қайсың, біз тәжірибеміз қазір мына спидпен ауырып жатқандар бар, осындай ұзақ уақытын бала көтермегендер бар. Бірақ оларға біздің қоятын шартымыз бар, баяғы қазақтың ата салт дәстүрін ұстану керек. Тілде мына аралас сөйлеуге де болмайды, тілді де барлығын тазалық сақтау керек. Сосын ешқандай мына дәрігерлерін біз тәжірибеден өткізіп дәлелдедік. Дәрігерлер мына жатыры бала жатыр деп
мына бала тууға болмайды енді деген бір жаңа жастар келді. Олар енді өздері кедей болғаннан кейін ұзақ уақыт жүрді. Біз ойладық, кетіп қалады. 4 жыл тәрбиеден өтті, тазарудан өтті. 4 жылдан кейін қазір енді мүмкін 4-ші баласын туған жар енді.